Замзагүл Қиябаева 30 жылдық еңбек тәжірибесі бар ардақты ұстаз математика пәнінің мұғалімі байқауда жылдар бойғы еңбегін танытып, ұстаздың биік ұстанымынан бұрын ұстартқан білімінің жоғары деңгейін көрсетіпті. Ұлағатты ұстаз әлі де оқушыларына математиканың қыр-сырын үйретуден жалыққан емес. Шәкірттерімен білімімен қоса жылы жүзімен де баурап алған ұлағатты ұстаз сайыста елдің түпкір-түпкірінен жиналған әріптестері арасында топ бастады. Біз қазір мына Ақтөбе қаласында осы үздік педагог конкурсының жеңімпаздарының тәжірибесін насихаттауға байланысты семинарға келіп отырмыз. Мен Алматы қаласы нөмір 178 лицейдің математика пәнінің мұғалімі. Бұл сол игі шараның жалғасы деп есептеймін. Қазір оқушыларға қойылатын талапта, мұғалімге талап қойылатын талаптарда күшейді. Әрине өзгерді. Біз заман ағымынан қалмауымыз керек. Соған байланысты оқушыларға сапалы білім, әлемдік білім кеңістігінде шығу үшін оларды қазіргі заманға сай білім беруді қамтамасыз етуіміз керек. Міне осы бағытта мен жұмысымды жалғастырып жатырмын деп ойлаймын. Республикалық үздік педагог 2013 байқауында 8 ақтөбелік мұғалым жоғары ұпай жинады. Ақтөбе политехникалық колледжінің арнаулы пән оқытушысы Жанат Ходжаниязова 200 балл жинап, ең үздік көрсеткішке қол жеткізді. Ақтөбелік педагогтардың озық тәжірибелері бүгін республиканың әр түкпірінен келген әріптестеріне үлгі ретінде көрсетілді. Ұстаздарға нөмірі 23 орта мектеп лицейінде шеберлік класстары өткізілді. Жеңімпаздар арасында Мұрат Құсайынов атындағы Ақтөбе облыстық мектеп-интернатының биология және география пәнінің мұғалімі Мейрамгүл Нұрбаева, нөмірі 53 орта мектептің бастауыш сынып мұғалімі Салтанат Салиш, Қарғалы ауданы Петропавл орта мектебінің химия және биология пәнінің мұғалімі Тамара Сангайло, нөмірі 17 орта мектептің физика пәнінің мұғалімі Елена Макарова, нөмірі 15 орта мектептің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Гүлсім Қоңқабаева, нөмірі 9 орта мектеп гимназиясының дене тәрбиесі пәнінің мұғалімі Елена Коршикова, Хромтау қаласы нөмірі 4 орта мектептің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Ғайни Төлемісовалар бар. Үздік педагогты таңдау үшін ол деңгей-деңгейімен өтеді. Аудандық деңгей, облыстық деңгей, сосын республикалық деңгей. Әр деңгейде өзінің комиссиясы құрылады, жұмыс істейді. Соның ішінде республика бойынша үздіктің үздігі 48 адам. Осы 1000 есептік айлық көрсеткіш, былтыр ол 1731 теңгені құраған болатын, соны алды. Сол осы Ақтөбе өңірінен 8 адам осындай атақталғандықтан олардың іс тәжірибесін республика көлеміне тарату үшін осы семинар ұйымдастырылып отыр. Былтыр екінші рет ұйымдастырылған үздік педагог 2013 республикалық сайысының шешуші сәтінде 169 үміткер қатысқан болатын. Олардың арасында мектеп тәлімгерлері, мектептен тыс ұйымдардың тәрбиешілері, сондай-ақ техникалық және кәсіби білім беру жүйесінің қызметкерлері бар. Білім министрлігінің шешімімен 48 ұстаз үздік педагог атанып, оқ бойы озық шыққандары 1,731,000 теңге көлемде қомақты қаржыны иеленді. Жұлдыз Мерханова, Сергей Калашников, Тәулік.